Ал Қытайдағы Цзянсу провинциясының қосалқы бөлшектер өндіретін зауытында болған жойқын жарылыстан 65 адам қаза тапты. Тағы 150 адам жараланды. Қайғылы оқиғаға автокөлік дөңгелектеріне арнап диск шығаратын шеберханадағы қалдық металл үгінділерінің тұтануы себеп болған. Қазір апаттан түрлі деңгейдегі күйік жарақатын алған жұмысшылардың тең жартысына жуығы ауыр халде жатыр. Сол себепті құрбандар саны артуы ықтимал. Аталған зауыт ақштың General Motors көлік компаниясына арнап қосалқы бөлшектер шығаратын ресми тіркелген кәсіпорын болып шықты. Апатты тергеу барысында полиция зауыт басшылығының екі өкілін қамауға алды.